Жамбыл облысында мектеп оқытушысы шәкірттерге білім мен тәрбие берудің орнына есірткі саудалаған. Полицейлер Мерке ауданындағы нөмірі 9-шы мектеп мұғалімінің 10-шы сынып оқушысына есірткі сатқанын әшкереледі. Оның үйін тінту барысында 34 полиэтилен қалтаға салынған, салмағы 315 грамм болатын есірткі заты табылған. Қазір ішкі істер департаменті жанынан құрылған арнайы топ мектепті тексеріп жатыр. Есірткі саудалаушы ұстаздың қармағына іліккен немесе онымен алыс-беріс жасап жүрген өзге де оқушылардың бар жоғы анықталуда. 44 жастағы келіншек білім ұясында 9 жылдан бері ағылшын тілі пәнінен сабақ берген. Сондай-ақ оның есірткі бизнесімен айналысқан қылмыстық топ жетекшісінің әйелі екендігі анықталды. Ұйымдасқан топтың басшысы ол сатып алатын адаммен келісім жүргізеді. Бұның кейін жағы осы құрамындағы жағы осы әйел азаматшылардың карточкаларын ақсаулар қызып, содан есірткі затын сол әйелдер беріп, содан кейін жаңа ақшасы топ басшысына жаңағы аналар алған ақшасын топ басшысына беріп отырады. Бұл өз еркімен істеген жоқ. Мен ана өзімнің мына екінші күйеуімді жақсы көргендігінен соның айтқанын істеп орындап жүрмін деп айтыр ғой.